Қалада волейболдан ерлер арасында ұлттық лига ойындары өтіп жатыр. Тартысты бәсекенің 4-ші турында Ақтөбе мен Павлодар құрама командалары сынға түсті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бұл жолғы турнир өңірлік волейболшылар үшін аса маңызды болды. Өйткені жаңадан іріктелген Ақтөбе құрама командасы ерлер арасындағы ұлттық лига ойындарына биыл алғаш рет қатысып отыр. Әйтсе де аяқ алыс шаман емес, көңіл қуантады. Біз өзімізді кілең жергілікті балдар ғой, Ақтөбенің. Жас балдар осындай үлкен дәрежеде ойнап, тәжірибе жинап, әлде Ақтөбенің намысын биікке шығарып, сырт Азия чемпионаттарында әлде биікке туын, Ақтөбенің туын, Қазақстан туын биікке көтереді деп сенеміз. Мына турнир өте керемет өтуде. Ойынға келсек, жарыстың 4-ші турында 8 команда тартысқа түсті. Ал Ақтөбелік команда павлодарлық волейболшылармен кездесті. Алғашқы 2 сетте көршілес команда жеңіске жетсе, 3-ші сет өңірлік команданың еншісіне бұйырды. Дегенмен қорытынды есеп 3-1. Жеңіс павлодардың пайдасында. Қарсылас командаға есе жіберіп алдық. Павлодар командасына келетін болсақ, олар жалпы командасы стабильный команда дейді ғой, былай айтқанда. Ойыншылары халықаралық дәрежедегі мықты ойыншылар, бүткіл дерлік бәрі. Енді ондай қарсыластарға біздің жас балдармен осылай ойнап деп тәжірибе жинап, солай шынығуға болады. Жалпы енді ойын жақсы болды. Өздеріңіз көргендей әдемі керемет ойын көрсетті ғой біздің балдар. Ал павлодарлықтар ұлттық лиганың ойындарындағы әрбір жеңістің орны айрықша екенін атап айтты. Әрі өңірлік команда мен оның жанкүйерлеріне ерекше баға берді. Осы жарыста біз 3 командамен кездестік. 2 ойынды жеңіп, Тараз командасына ұтылып қалдық 3-1 есебімен. Бұл ойын жеңіс бүгін біз үшін өте маңызды болды. Команда жақсы ойнады. Балаларды өзім шын жүректен құттықтаймын. Ақтөбе қаласының жанкүйерлерін де таң қалдырды. Осындай атмосфераны біз күтпедік. Аталған турнир 17 ақпанға дейін жалғаспақ. Ал бұл бәсекеде өңірлік команда волейболшылары ұлттық лиганың плей-офф кезеңіне жолдама алды. Кезекті жарыс наурыз айында өтеді. Нұрболат Қуантайұлы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.